бас ауырып, балтырысыздаған халық қаладағы медициналық мекемелерге көңілі толмайтындықтарын айтып, әкімдікке бірнеше рет шағымданған болатын. Шаһар басшысы Бақытжан Сағынтаевтың халықпен кездесуінде де бұл мәселе бірнеше рет айтылды. Біздің сіздерге өтініш, біріншіде медпункт керек болса, ауылға. Ерменсай ықшам ауданына емхана салу жоспарда бар ма? Бар болса, қашан салынады? Қадамдық қол жетімділік қағидатына сәйкес қаланың 1 миллионнан астам тұрғынына медициналық қызметтер қол жетімді болу үшін 19 медициналық нысан салынады. Жалпы 2019-2021 жылдар аралығында 35 отбасылық дәрігерлік амбулатория ашылады. Бұл медициналық қызметтерге қол жетімділікті арттырады және көмектің сапасын жақсартады. Өткен жылдың өзінде 11 дәрігерлік амбулатория ашылды. Биыл тағы 10 нысан қолданысқа берілсе, келесі жылы 14-нің құрылысын тұрғызу жоспарланған. Алматы қаласының 8 ауданында амбулаториялық оңалту орталықтары ашылды. Клиникалық диагностикалық қызметтерді қаржыландыру көлемі бірнеше есе өсті.